Көп жаса, анашым, ғұмырың панашым, көп жаса, анашым. 61 оқушы, 27 мұғалім жұмыс істейді. Қыран құстың қос қанаты қырқылды, күндей күшті күркіреген ел тынды. Мен Расилова Қаракөз Асқарбаевна, ағылшын тілі пәні. Жаттығу жазу қызығырақ болады. Енді біз бордқа жазуға қарағанда мына қолымыз карандашпен. Ыңғайлы. Иә, ыңғайлы өте. Please, who wants to go to the blackboard? Okay, read your sentence. I'm going to buy a new camera. Okay, translate this sentence. Мен камера алайын деп жатырмын. Ағылшын тілден қазақ тілі, қазақ тілінен ағылшын. Иә, Әртүрлі үш тіл. Қабылдайды. Үш тіл бірге қатар жүреді. Touch панель деп осыны айтады, себебі мында интернет арқылы да видео бөлімдерін көрсете аламын. Қаладан кем емес, айырмашылығы жоқ. Жайлы, қолайлы болсын балаларға. Жылы ма бәрі? Жақсы, жылы. Үйірмеге қанша қызығушылық танытып жатқан, қанша адам бар? 30 адам. Кәсіп ашып, и соған оборудованиелар сатып алып, үйде жұмыс жасадым, міне. Радуемся за то, что, ну, наши братья, братишки, младшие сестренки учатся в такой школе, у них есть такой клуб, секция.